Армысыз, қадырлы көрермен, жетсі орнасының тікелей эфирінде бүгін арнайы хабары. Алдымен облыстағы ахуалға тоқталсақ, бүгін коронавирус картасына жетсудан тағы екі аудан қосылды. Жаңа Ошақ, Ескелді мен Ақсу аудандары. Осы екі ауданды қосқанда бүгінде өңірде 24 жағдай тіркелді. Оларды есепке алғанда облыста барлығы 262 адам коронавирус індетін жұқтырған. Біз бүгін әдеттегідей тікелей эфирдеміз. Қадірлі ағайын, бүгінгі тақырыбымыз эпидемиологиялық ахуал емес, барша мұсылманның қасиетті болған Рамазан айының да аяғына келіп жеттік. Ендеше алдағы айт намазы оқыла ма, оқылмай ма, және пітір садақасын осы айт намазының уақытына дейін қалай береміз деген баршаңызды толғандырып отырған біршама мәселелерге тоқталатын боламыз. Студияның қонағы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының Талдықорған өңірі бойынша бас имамы Ардақ Оразбаев мырза. Ардақ мырза, қош келдіңіз. Рахмет. Иә, қасиетті айымыз басталғанда сізбен біз осы жерде сұхбат құрған едік. Әне міне дегенше бұл айдың да аяғына келіп жеттік. Барша мұсылмандардың ұстаған оразасын Алла қабыл етсін деп бастайық. Соңғы бас санитарымыздың жаңағы қаулысына сәйкес 17 күнгі біздің мешіттеріміз ашылады дегендей бір сыбыс шыққан еді. Өйткені ірі қалалар, мегаполистер Нұрсұлтан сынды, Алматы сынды жаңағы неке қиюға 4 адам рұқсат, пітір садақа беру үшін жаңағы 10 адамға дейін рұқсат деп барлық рұқсат берді. Ал біздегі облыстағы жағдай қалай? Мешітіміз ашылды ма? Аузу биллахи мин шайтан ражим. Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Баршаңыздың Алла Тағала мынау қасиетті Рамазан айында ұстаған оразаларыңызды қабыл қылсын дейміз. Осы Рамазан айында істеген жақсылықтарымыз, ізгіліктеріміздің барлығы еселеніп, Алла Тағала келесі Рамазанға есендікпен, амандықпен, саулықпен жеткізе берсін. Иә, қазір Қазақстан Республикасы бойынша бірнеше облыстарда мешіттер қатар ашылды. 18-нен бастап Хазірет бас муфти Наурызбай қажы Тағанұлының үндеуіне сәйкес неке қиюға келген адамдардың 4 адамнан аспауы, пітір садақа беріп Құран оқытуға келгендердің 10 адамнан аспауы сынды ережелер бекітіліп, келген жамағаттар намазын жеке-жеке оқу деп бірнеше облыстар ашылып кетті. Оның ішінде мегаполистардың ішінен жаңағы Нұрсұлтан қаласы тура осы ережемен жұмыс жасап жатыр. 18 мамырдан бастап ашылып жұмыс жасап жатыр. Енді Алматы қаласы жағдай ушыққанына байланысты оларды 25 мамырдаға қалдырып қойды. Ал енді біздің Алматы облысы бойынша бізде сол ашылады деген үлкен үмітте болғанбыз. Алайда бас санитар дәрігердің қаулысы 17 күнгі түнде шықты. Біз қарасақ ол жерде діни нысандарды тағы да жабық деген жабық болсын, оны қадағалауға алыңыздар деген пункттерін оқып қалдық. Ал бірақ қазір халықтың ішіндегі осы нәрсе бізді де келіп қайта-қайта мазалайды. Халық айтады, ана бүкіл сауда орталықтары, сауда кешендері, киім-кешек сататын, аяқ киім сататын базардың барлығы ашылды. Не үшін мешіт? Біз бас муфтидің үндеуін естідік, ашылмай жатыр деген сауал бізді күнде келіп мешіт қызметкерлерінің жағасынан алып жатыр, былайша айтқанда халық. Ал енді қазір жалпы егер Талдықорғанда жағдай жақсарып тұратын болса, бұл ертең 25-ндегі қаулыға біз мешітті ашуға, осындай жекеше намаз оқуға, халықтың келуіне Алла Тағаланың қақпалары үйінің ашылса екен деген үмітіміз бар. Тіпті мен ұсыныс та тастадық, кейде айттық. Мысалы, кейбір облыстар мынандай нәрселер жасады. Бүкіл аудандардың барлығын жауып тастаған жоқ. Мысалы, қай жерде коронавирус індеті көп тарқаған қалаларға жақын аудандарды ғана жапты да, алыс аудандардың барлығын шалғай жатқан аудандарды ашуға рұқсат берді. Ал біз Алматы облысы өте үлкен біз. Бізде қазір діни нысандар, мысалы үшін мешіттің өзін алып қалайтын болсақ, бір 450-ден астам мешіт бар. Оның көбісі ауылды жерлерде орналасқан. Анау талдың іштерінде орналасқан. Ондай жерлерде жабық. Оның бәрі жабық. Жалпы жаңағы жарғыда қаулыда жабық болсын деген нәрсемен қазіргі таңда міне Рамазан айында халық мешіттің табалдырығын аттай алмай Рамазанды бітіріп жатыр. Ертең міне Рамазан айының қасиетті соңғы күні. Сол себепті заң болғаннан кейін заңға бағынып бізде мешіттердің қақпасын аша алмай отырмыз. Енді бастаманнан денсаулық болғаннан кейін ол да
сақтануымызда дұрыс шығар бір жағынан, енді басшыға бағынамыз ғой әрине. Енді мынау ертең емес ары күні бұйырса, жаңағы айт намазымыз. Айт намазы енді дәл мынандай некеге рұқсат бермей тұрғаннан кейін айт намазына да үзілді кесілді рұқсат жоқ шығар. Бірақ жылда айт намазына барып үйреніп қалған халық енді қайтпек? Қалай болмақ? Қалай оқылады? Қазір Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының айт намазға қатысты арнайы үндеуі шықты. Ғұламалар кеңесінің бір ауызды пікірі шықты. Қазір халықтың арасында әлеуметтік желілер арқылы тарқалып жатыр. Яғни өкінішке орай биыл айт намазы мешіттерде жамағатпен оқылмайды. Яғни айт намаздар әркім өзінің үйінде нәпіл құлшылық ғибадат қылып өткізсін деген үндеу шығарды. Яғни айт намазын оқу, бұл жұма намазын оқу сияқты тура парыздық міндеті, уәжіптік міндеті соған сәйкес келіп тұратын дүние. Бірақ жағдай мынандай болғанына байланысты осы күнге дейін біз бірнеше жұманы оқыған жоқпыз, міне 10-шы жұманы оқымайық деп отырмыз. Сол себепті айт намазы да сондай тәртіппен биыл үйлерде оқылу. Бірақ бір ескертетін нәрсе, айт намаз үйлерде оқылмайды. Яғни жеке-жеке адам айт намаз оқи алмайды. Жамағат болып оқу міндетті ме? Жоқ, жамағат болып оқылмайды айт намаз. Айт намаз оқымаған адам пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва салламның хадисінде келген дәлелге сүйенетін болсақ, кімде-кім айт намазын оқи алмай қалса, күн шыққаннан кейін оны духа намаз қылып оқысын дейді. Духа намаз деген күн арқан бойы көтерілгеннен кейін оқитын қосымша намаз. Бұл да нәпіл намаздардың қатарында ғой. Бұл нәпіл намаз. Бұны 2 рәкат қылып оқыса болады, немесе 4 рәкат қылып оқыса болады. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва салламның бізге үндегені 4 рәкат қылып оқыған жақсы дейді. Бірінші рәкатында сәббихи исма роббикал ағла, екіншісінде уаш-шамси ва-духа, үшінші рәкатында валлайли иза сажа, төртінші рәкатында ва-духа. Осы 4 сүре. Осы 4 сүрені білетін адамдар қосып 4 рәкат қылып күн шыққаннан кейін дұға қылып оқыса болады деген айт намазын оқи алмаған адам. Ал енді кешіріңіз, бұл сүрені білмейтін, қысқа сүре жаттаған адамдар, азаматтар білетін сүресін онымен оқи берсе болады? Әрине. Кім бұл сүрелерді білмесе, өзі білетін сүресін. Тіпті 2 сүре білген болса, 2 сүрені 2 реттен қайталап оқыса да болады. Өйткені бұл исламда ешқашан тығырық жоқ. Яғни адамның Алла тағалаға керегі ықыласы, пейілі, шын ниеті. Ардақ мырза, енді мынау айт намазына бұның алдында жаңағындай ораза ұстаған барша мұсылман айт намазына барар алдында үнемі жаңағы түсінбей жататында аузымызды бекітіп барамыз ба? Жоқ, үйден аузымызды ашып шығамыз ба деген сынды түрлі сауалдар өздеріңізге де жолданып жататын еді. Осы жағын ашып айтайықшы, енді айт намазға бармасақ та енді алдағы уақытта айт намазы оқылмайтын болса, ол кісілер енді қалай етпек? Аузын бекіте ме, жоқ, аша ма, қай уақытта ашады? Ертең Құдай нәсіп етсе, Рамазан айының соңғы күні. Соңғы күн. 23-ші, соңғы күні, 24-ші мамырда Құдай нәсіп етсе, айт мерекесі. Бұл ұлық мереке. Ол жерде айт намазы оқылу, оқылмауы мерекенің сынын бұзбайды. Мерекенің дәрежесін түсірмейді. Ислам дінінде өзі ұлық болған 2 мереке бар. Біріншісі ораза айт, екіншісі құрбан айт. Яғни біз ертең соңғы күн аузымызды бекітеміз. Ал жылдағы осы шатысатын мәселе ораза айтқа аузымызды бекітіп барамыз ба деген нәрсе. Жоқ, аузымызды бекітіп бармаймыз. Немесе ішқайда бармасақ та үйімізде 24 күні сәрес ішпейміз. Керісінше пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям ораза айт намазына бара жатқан кезде үйде тәтті жеп шығатын еді. Тәтті нәрселер жеу пайғамбардың сүннеті. Яғни сіз ертең 24 күні аузыңызды бекітпестен, өзіңіз жаңағы күннің шығуын күтіп отырсыз таң намаздан кейін, дұғаңызды қылып отырсыз, зікіріңізді жасап, Аллаға мінәжат қылып дұғаңызды жасап отырсыз. Алла тағалам, Рамазан айын аяғына дейін маған біткізгеніңе шүкір. Раббым, енді бізді келесі Рамазан айына аман есен жеткізші. Сол кезде сіз пайғамбардың сүннетіне сәйкес үйде тәтті мәтті жесеңіз болады. Яғни бұл пайғамбарымыздың сүннеті. Ал енді қашан біз неге шатасамыз? Пайғамбарымыз керісінше құрбан айт намазына баратын кезінде сәресі ішетін еді. Сөйтіп сәресі ішіп барып, құрбан айт намазын оқып, құрбандығын шалып, сол құрбандығының бауырын алып қуырып, содан аузын ашатын еді. Өзінің құрбандығымен аузын ашатын еді сойған Алла тағаланың разылық үшін. Біз осы жерде кішкене бір сәл халық шатасып жатады. Ертең Рамазан айының соңғы күнгі сәресі үшін ішеміз, айт күні сәресі ішіп, немесе айттың күні ораза тұту дұрыс емес нәрсе шариғатта. Яғни айт мереке күнде адам ауыз бекітуге болмайды.
Айт күндерінен кейін барып, егер қарыз күндері болатын болса, немесе жаңағы Рамазаннан кейінгі 6 күн ұстайтын Шәуәл оразасы бар. Сол Шәуәл оразаларын айт күндерінен кейін барып, ұстау қажет болып табылады. Қадірлі көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Студия қонағына қандай да бір сауалдарыңыз болса, мазалап жүрген хабарлассаңыздар болады. Байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында көрсетілген 40-01-09. Сондай-ақ WhatsApp әлеуметтік желісі де сіздер үшін іске қосылған. Хат жазыңыздар, біз сіздерден қоңырау күтеміз. Я, жаңағы Шәуәл айының 6 күндік оразасында айтып қалдыңыз, енді сауабы жоғары білуімізше. Мәселен, Рамазан айындағы қарызы бар адамдар, бұл Шәуәл айының 6 күнгі оразасын ұстап, содан кейін қарызын өтесе бола ма? Жоқ, жалпы ең бірінші қарызды өтеу керек. Өйткені Рамазан айының дәрежесі қалай болған жағдайда да ол жоғары. Нәпіл, құлшылық, қосымша. Сол себепті кімде-кімнің Рамазан айында қарызы болатын болса, айт күндерінен кейін бірден Рамазан айындағы қарызын асыққан түрде өтеп саған жақсы. Кейде бізде келесі Рамазанға дейін қарызын созып жүретін адамдар. Ол дұрыс емес. Қысты күнге қалдырып, күн қысқа деп те қалдыратындар бар. Ондай айлаға көшпестен, бірден осы Рамазанның легімен Құдай нәсіп етсе, Алла денсаулық беріп жататын болса, бірден қарызын өтеп барып, кейін Шәуәл деген ол бір ай. Сол бір айдың ішінде кейін Шәуәлдің 6 күнін ұстай берсе, Алла тағала оның сауабын тиісінше бере береді, Құдай нәсіп етсе. Енді мынау қасиетті айымыз аяқталып қалды. Мен пітір садақамды әлі беріп үлгермедім деген азаматтар үшін түсіндіре кетіңізші, бұл пітір садақа қай уақытқа дейін қабылданады? Пітір садақаның мезгілі жалпы айт намазы оқылғанға дейін. Яғни біз биылғы жылы айт намазын сағат 6:30-ға деп бекіткен болатынбыз. Осы бүкіл Алматы облысы бойынша айт намазының уақыты таңғы сағат 6:30-да оқимыз дегенбіз. Яғни сіз әлі де пітіріңізді бере алмаған жағдайда сол сағаттарға дейін пітіріңізді беріп үлгеруіңіз керек. Өйткені, егер айт намазының уақыттары өтіп кеткеннен кейін берілген пітір, ол пітір садақа болып саналмайды. Ол жай күнделікті беретін садақаның қатарында қалады. Ал пітір садақа беру деген, бұл адамның мойнына міндеттелген нәрсе. Кімде-кімнің шамасы жетіп тұрған болса пітір садақа беруге, ендеше оған ол міндет. Бұл жай садақамен шатыстыратын дүние емес. Сол себепті бүгін ертеңгі күн бар бізде, ертеңгі түн бар. Сөйтіп жаңағы 24 күнгі таңғы сағат 6:00-ға дейін шама жететін болса, пітір садақаларды беріп үлгеру керек. Енді мынау жаңағы қалта телефондағы жүктеме арқылы көбі төледі. Сосын мынау мешіттеріңіздің алдына қойған садақа жәшігіне сол жерге де төлеп жатыр барлығы. Сол төленген берілген жаңағы пітір садақаның барлығы осы айдың аяғында ашыла ма жәшігі? Жоқ, ол ашылып мұқтаж жандарға үсті-үстіне жаңағы күнбе күн болмаса апта сайын беріліп тұра ма деген сынды ел ішінде сауал көп. Жалпы бұл пітір садақаның есебін біреулерге беріп, айтып, содан кейін жаңағы таратуының барлығын жарияластырма, қалай болады? Пітір садақа жалпы бұл... Ардақ мырза, бізге хабарласқан бір көрерменіміз бар екен, байланысқа қосып алайық, содан кейін жалғастырармыз. Қайырлы кеш көрермен. Мен сұрақ қояйын деп едім, оразаларыңыз қабыл болсын. Әмин. Қоя беріңіз, сізді тыңдап тұрмыз. Сәлеметсіз бе? Сауалыңызды қоя беріңіз көрермен. Оразаларыңыз қабыл болсын. Есім Мақпал. Пітір садақасы қанша? Соны сұрайыншы деп едім. Жақсы, рахмет көрермен сауалыңызға. Пітір садақасының құны биыл жан басына шаққанда 370 теңгені құрап отыр. Жалпы Қазақстан мұсылман дінінің ғұламалар кеңесінің бірауызды шешімі бойынша. Бұл ең төменгі құны 370 теңге әр адам басына. Жаңағы сауалымызға қайта алсақ. Жалпы пітір садақасы деген бұл мұқтаждардың хақысы. Пітір садақаның өзінің кететін орындары бар. Бірнеше топтағы адамдарға бұл пітір садақасы берілуге тиісті. Ал енді біздің қазақ халқы ежелден осы пітір садақаларын мешітке Алла тағаланың үйіне аяғымен басып келіп, сол жерге салып, сол жерден тарқатылғанын жүрегімен қалаған. Яғни биылғы жылда да сондай, өзі мына мобильдік приложениенің ішінде пітір садақа деген бөлек болды, фидия деген бөлек болды, садақа деген болды, зекет деген болды ішінде. Яғни соның ішіндегі фидияларын, фидия деген ораза тұталмайтын, яғни ғұмырының соңына дейін денсаулығы жарамайтын адамдардың күнбегін төлеген қаражаты. Ол адам басына 1700 теңгеден болды, бір күндігі. Яғни бір күндік құны 1700 теңгеге сай.
Осындай түскен қаражаттардың барлығы бізде түскен бойында шешіліп, адамдарға ауызашар болып тарқатылып отырды. Қазір Рамазан айының басынан бері қарата біз кешегі есебімізге сүйенетін болсақ, 4000-ға жуық адамға ауызашар үйлерінде деген жеткізіліп, үлестіріліп берілген. Ол осы жаңағы фидияның құнынан болып жатқан дүние. Одан тыс Рамазан айы алғаш басталған күні бірінші аптасының соңына қарай біз өздеріңіздің журналистердің қатысуымен, бүкіл облыстағы біраз басшылардың қатысуымен 400 қорап тарқатылған еді. Ардақ мұза бізге қабырызған тағы бір көрімен бар екен, себебі көрімендеріміз енді күті алмайды, айып етпеңіз. Байланысқа қосып көрейін. Қайырлы кеш көрімен. Уағалейкум ассалам. Оразаларыңыз қабыл болсын. Амин. Сіздің де. Менде мынандай бір жағдай. Қолым кішкене кесіп алып едім, сол енді не істеймін. Сол қарыз болып қалған ба, қанша күн өтеу керек? Түсіндік, иә, сұрағыңызды рахмет. Жалпы ораза деген нәрсе бұл ішке бір нәрсенің кіруімен бұзылады. Сыртқа шығумен емес. Сыртқа бір нәрсенің шығуымен адамның дәреті бұзылады. Ал енді ораза бұзылу үшін сіздің ішіңізге бір нәрсе кіру керек. Яғни аузыңыздан немесе мұрныңыздан су жүгірткен кезде кіріп кету керек. Ал енді сіздің қолыңызды кесіп алып, одан шыққан қан ол сіздің оразаңызды бұзбайды. Яғни сіз ешқандай қарыз емессіз, оразаңызды кешке дейін жалғастыра берсеңіз болады. Желіге де келген хаттар бар екен. Айттың екінші күнінен бастап Шәуел айының 6 күндік оразасын ұстауға бола ма дейді. Сондай ақ тағы бір көрерменіміз жазған екен, сәлеметсіздер ме, өмірден өткен адамға садақа берген дұрыс па дейді. Осы екі сұраққа жауап берсеңіз. Жалпы ораза айт, жалпы ғұламалардың көзқарасы бойынша бұл бір күн. Бір күн ораза айт. Ал енді біздің ғұрф, біздің әдет ғұрып дәстүрімізге салатын болсақ, біз ораза айтты да құрбан айт сияқты 3 күнге мерекелейміз. Ал құрбан айттың күні 3 күн. Жалпы мұсылмандағы 2 мерекені қосқан кезде 4 күндік мереке. Яғни құрбан айтта 3 күн, ораза айтта 1 күн. Яғни егер кімде кім оразасын Шәуәл айының бірден қарызы жоқ болып, ол айт күннен кейін бірден бастап кеткісі келсе, бірінші айт күннен кейін бастаса болады. Ал енді әдет ғұрпымызды сыйлаймыз. Ертең біреу үйіме айтшылап келген кезде 2 күндік, 3 күндік, мен аузым ораза еді деп отырғанды қаламайтын болсақ, онда 3 күннен кейін негізі абзалы 3 күннен кейін барып Шәуәл айының оразасын тұтса болады. Өйткені бұл Алла Тағаланың біздерге мерекелесін деп мәрхамет етіп беріп қойған күндері. Жалпы мәдениетіміз дәстүрімізге сәйкес дейтін болсақ. Ал енді екінші сауалыңыз. Өмірден өткен адамға садақа берген дұрыс па дейді? Әлбетте, өмірден өткен адам артындағы тірі қалғандарға мұқтаж. Яғни адам баласы өмірден өткен кезде бүкіл амалдары кесіледі. Бүкіл амалдары тоқтайды. Яғни өмірден өткен адамның артынан садақа қылуға болады. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтады: "Сендер өмірден бір адам өтетін болса, оның ойнында қарыз қалған болса, төлейсіңдер ма?" дейді. "Иә, төлейміз" дейді. "Ендеше оның да артынан сол секілді садақа берсеңдер де, ол садақаның сауабы оған барады" дейді. Сол себепті кімде-кім жақын жараттары өмірден өткен болса, сол адамның артынан жақсылықтар жасап, оның атынан садақа беріп, оның атынан шама келсе, егер өзі қажылық қылған болса, қажылық қылуға болады. Оның атынан ізгіліктер істеуге болады. Яғни ол адам қазір Алла Тағаланың мәңгілігінде, қабірде болған кезінде артындағы қалғандардың дұға тілегіне мұқтаж. Соны ұмытпау керек. Жердегі құлына жасырын еткен сауаптарының бірі бұл Алланың осы ораза ұстаған құлдарының оразаның сауабын мен өзім беремін, жасырын етемін дегенде, сондай-ақ енді таң атқаннан кеш батқанға дейін ораза ұстап, Алланың рахымшылығына бөленсем деген ниетте жүрген жаңағы ораза ұстаушының барлығы осы болмайтын жағдайлармен осы оразамды бұзып алмасам екен деп алаңдап жатқан сияқты. Тағы бір көрерменіміз жазған екен: "Егер Рамазан айында отбасы ажырасып жатса, ол құлдардың оразасы қалай болады" дейді. Енді жалпы ораза деген ұрыс керіс мәселен. Иә, ораза одан бұзылады деп айта алмаймыз, бірақ оразаның сауабы кемейді. Егер қашан дау жанжал болса, өйткені пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтады: "Егер сен аузың ораза болған кезде саған келіп біреу соқтығатын болса" дейді, "сен оған мен оразамын" деп айт дейді. Егер біреу келіп соқтыға берсе, қайта-қайта тисе беретін болса, "сен оған мен оразамын" деп айт дейді. Неге? Өйткені сенің бар мақсатың оразаңды сақтап қалуың. Сол себепті ондай ұрыс керіс, ғайбат, өсек. Адам баласы жалпы ораза тұтқанда пайғамбар сәлем айтады, бір адамдарды ғайбаттап отқандарды көріп айтады: "Енді осылардың оразасы қайтып қабыл болады" дейді.
қайтып қабыл болады дейді. Яғни ода ораза бар. Бұлардың оразасы таңнан кешке дейін тек қана ашығу болды ғой дейді. Яғни ораза тек қана асқазанмен ұсталатын дүние емес. Сіз таңнан кешке дейін. Өйткені адам баласы оразада өзіне адал болған нәрселерінен бас тартады. Адал болған судан бас тартасыз, адал болған жарыңыздан бас тартасыз, адал болған астан бас тартасыз. Арамын былай қойғанда, арамды онсыз да жеуге болмайды. Ал сүйтіп тұрған кезде ораза тек қана бұл сіздің мынау шахауатыңызбен ғана ұсталатын дүние емес. Ораза көздермен ұсталады. Яғни сіз көздеріңіз арам нәрселерді қарамайды. Тілдеріңізден арам нәрселер, дұрыс емес нәрселер, ғайбат өсектер шықпайды. Құлақтарыңыз жағымсыз сөздерді естімейді. Жүректеріңіз тек қана мейірімділікте, үмітте. Өйткені пайғамбар сәлем хадисінде не дейді? Кімде кім Рамазан айында сауабын үміт етіп ораза тұтатын болса, қараңызшы хадисте қалай келеді. Сауап үміт ету деген нәрсе бар. Сіз өйткені сол оразаңызды қорғауыңыз керек. Сонда барып бұл ораза өзіндік дәрежесіне жетеді. Сонда барып бұл ораза ертең пендесін шапағат етеді. Алла тағаланың алдында тұтқан оразасы куәлік беретін болады. Сол үшін егер ораза айында ажырасушылық басқа ұрыс керіс даудамай болып жатса, одан бір ораза бұзылып, аузы ашылып кетпейді. Бірақ оразаның сауабы кемейді. Белгілі дәрежеде сақтық шарасын танытқан адаммен ұрыс керіс даудамайдың ішінде, өсек аяңның ішінде жүрген адамның оразасын салыстыруға болмайды. Жалпы енді мынау дауыс көтеру, айғайлау, жаңағы ашулану ондай жағдайларда ораза бұзылмайды ғой. Жоқ, ораза бұзылмайды, алайда сауабы кем. Сауабы кемейді. Оразаның сауабы кем қалады. Нұқсан келеді. Ораза тұтқан оразаңызға нұқсан келеді деп айтсақ болады. Тағы да бір хат келген екен көрермендерімізден. Беретін садақамды туған бауырыма берсем бола ма дейді. Пітір садақасын айта ма? Жоқ, әлде. Жалпы садақа деп жазған екен. Иә. Әлбетте садақаны берсе болады. Бірақ енді зекет садақасын өзіңнің бірге туғандарыңа жүрмейді. Зекет садақасы. Ал енді жай садақаны бірінші жақындарыңнан баста деген пайғамбар сөзінен. Бірінші өзіңнің жақын жұраттарыңнан қарап, солардың ішіндегі кембетіктері болса, өзіңнің қатарыңа қосып жіберу. Исламның басты мақсат мұраты сол. Жақсы, бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен. Байланысқа қосайын. Қайырлы кеш, көрермен. Алло. Сәлеметсіз бе? Саламатсыз. Мен сұрақ қойсам деп едім, жаңағы садақа бар ғой, беретінсіз, ораза айында берілетін садақамызды. Соны мұқтаж жанға берсем бола ма? Рахмет көрермен сауалыңызға. Әрине, пітір садақа өзі берілетін жері өзі мұқтаж жан. Иә. Иә, мұқтаж кедей, кепсір, сондай адамдарға өзі бұл мұқтаж жандарға арналған садақаның түрі. Жолаушыларға берсе болады. Алла тағаланың жолында білім алып жатқан адамдарға берсе болады. Өзіндік бір топтары бар. Бұл кісінің айтқысы келіп тұрған енді тек қана мешітке емес, өзімізде біреуге берсем бола ма дегені ғой. Әлбетте ол болады. Себепті Ардақ мырза, біз тікелей эфирдеміз және біздің эфиріміздің де уақытының болғанын ескертіп жатыр. Сондықтан барша ораза ұстаушыларға, бізді тамашалап отырған барша мұсылман қауымға айтарыңыз болса, қысқа нұсқа мархабат. Алла тағала ең бастысы ертеңгі бізге кіріп жатқан ұлық мерекеміз, айт мерекесімен баршаңызды шын жүректен құттықтаймын. Алла тағала өзі жар болсын. Айт мерекесі бұл мұсылманның мерекесі. Айт намаз болмайды екен деп мерекелерімізді көңілсіз өткізіп алмайық. Жалпы мерекені мереке күйінде балашағамыздың жүрегіне сіңіру, оларға тәттілер әперу, сыйлықтар әперу, туған туысқандарымызды қуанту бұл айт мерекесінің негізгі шарттарының бірі болып табылады. Ренжіскендер бір-бірінен кешірім сұрасын. Алла тағала қасиетті Рамазан айына есендік пен амандық пен қауыша беруді өзі жазғай. Алла разы болсын. Бәрімізге де Ардақ мырза, алтын уақытыңызды бөліп сұхбатқа келгеніңіз үшін рахметімізді, алғысымызды айтамыз. Ұстаған оразаңыз қабыл болсын, жылдан жылға аман есен жете берейік. Игі амалдарыңыздың барлығын Алла сауапқа жазсын. Қадірлі көрермен, бізге берілген уақыт осымен тамам. Барша ораза ұстаған мұсылман қауымды, барша азаматтарды, көрермендерімізді ұстаған оразаларыңыз қабыл болсын, қасиетті айда жасаған дұға тілектеріңіздің бәрін Алла қабыл етсін дейін. Өзіңізді де өзгені де сақтаңыз, үйде болыңыздар. We'll be right back.